Selametsizler mi? Kişi na admin betinde osu postu kosu, yani makalan kosu, yani makala tizimdegi postlardı gördük. Yendi makalanı özgördü. Osunu karapayım baskıştarım gerek. Onu adette şınayı koldanılatın türleri, yani serverge çalganıp yendi makalanı özgördük gerek. Özgertu biz jazıp ekenbiz alımen sonu kerek. Kişi blog post degen bolatın. Osun içinde fetch article deyt, list deyt. Article'da ID men aluğa bolat eken. Osunu kerek. Onu edit neşine jazamız. Oğan script jazılayk. Endi user list deydi. Odan keyin add user deydi. Biroq o'zgartirish yo'q ekan. Biz o'zimizning backendimizni ko'rib bilik. Shunday narsa bormi ekan? To-do API degan bor. C-Sharp yazdan tool'umuz IDE, yani olsun içinde controls, to do control, controller'ların içine karasak ne? API live like again başka ne yazıpız? Get user list, add user, get article, get article list, add article deyip biz, add article with host deyip yazıp biz, add article with host deyip yazıp biz, token var, edit degende yazıp biz, bunun yerge yazıp var. Жазбаппын. Мен осыны жаза салайын. Edit article-ды өзгерту. Оған article келет. Мынау. Сосын admin article'da serverden kork bilik. Article ne geteyim? Context'ın içindeki article entity'sinin içinde where article'der article'dan idea ting. Bu da yekting. Bu artikel mi? Bu artikel kusura kaptı. Buna adı salayın. Ting article'dan id'ine basa. Bu da id degen jok eken. Article. Article'a barıp körüp bilek. Bu da ID var. Bırak buna da yok. Ne sebepten? Men jerde article'de ketip biz. DB'de salayın. Yani D
database-деги сандыкка мындагы болсун. Осын биринчиси сосун new article emes, bu yerge jazamız. Context. Update. DB. Болду. Осылай өзгөртүсөк болду. Башка талдоо жасамай коёк. Жок, бул жерде артиклди өзгөртпөйбүз го. Article DB. Осунун мен жерде контенти контенти тең болады биз жиберген артиклдин контентине талдоо жасамай коёк эч кандай артикл DB-дин контент ин тайтл сөзсүз керек тең болады биз frontend'ten жиберген, яны клиенттен жиберген осынын тайтылы болсун. Ал энди article DB-дин tag'дер. Tags тең болсун article'дин tag'дери. Болду. Сонун апдейт кылдык. Sonradan geyim, nandı sandık bölümeyi kaydarıp beresilek. Sonradan geyim, yumunanı serverge şıxarasılayın. Brek 3 minutta bolat. Men hazır şıxarıp bolduk. Sosun onu edit artikel desek boldu da oğanda artikel jiberemiz oda sözsüz id bolu kerek Алмен лист бетине барайык. Мында келди. Мына edit дегенде басып калган кезде сол жаңагы бетке барсын. Он калай иштеуге болот. Ону мынаган жазабыз. Ağan na konsolda alıp tastayın na konsolda alıp tastayın sosun жазайык. Оган класс биринде дейнан дейин. Яны көрүнбөй турсун. Оган айтымның ID-гесин
Көрек шын кеп тұр ма екен? Осын алдында міне. ID 1 дейді. Мен ID 2 дейді. Яғни бізге көрінбегенімен бар. Ал мына ең соңғысын ID 9 дейді. Енді көрейік. Мынаған edit text info 2 dedik biz. Edit article btn de koyaq. Sosun aytaq. Mınağan article ID деген класс берейік. Сосын мына кезде байлайық. BTN дегенде 10 клик еткізгенде, яғни осы батырманы басқан кезде бір функция жұмыс істесін. Callback функциясы не жұмыс істесін? Осыны басқан кезде ID деген null болсын. ID дейік тең болсын. Мына ID-дің нан кеше айтып кеткен jQuery-дің селекторы, бұны артынан өтем. Бірақ мына осы элементті талдап тұр деп ойласаңыз болды. Article ID былай қылса келмей қалады екен ғой. Дайынсақ келмей қалады екен. Мынаны бұны мұнараға жазсақ болады екен. ID тең деп бере салайық па? Data ID деп берейік па? Біз ID бере салайық, әзірше. Сіздер кейін басқа нәрсе берсеңіздер болды. Бұның ID-і айтымның ID болсын. Клик еткен кезде мынау емес, мынаның ID десек болды. Содан CL осы ID-ді көрейік, не шығарар екен. Консолға барамыз, мынаны былай созып алайық. Былай бассақ басылмады. Не себептен деген кезде біз мынау мына дом болса, мынаны біз осы документтің ішіне жазу түрінде артынан енгізгеніміз. Сонда мынау істемей тұр екен. Мынаны add event listener қыла салайық. Мынаны документті 10 клик қылғанда деп жазайық.
Funksiya idik sosun iyemiz müzetiz konsollog i degen çarayk bunda karanız osunun içinde target yani i'den target edip çarasalık dedi. Yani bizden mınanı dırs istep otur. Sosun biz ayta salayık. Var edit biten ten boladı. Bidin targeti de salayık. Sosun ID degenimiz edit batırmasının ID degeni sosun ID de gerek edit bitiyen degen de münası kaptı onu jQuery'in domına ilandırıp edik bir deyit şarayt onda ne жерде біздің стейтіміз, яғни мынаны басып қалған кезде стейтіміз бағанағы өзгерту деген бетке бару, яғни window location ашреп деген тең болады. Edit HTML oğan ID ten bizden ID basın kene kerek basıp alıq kene ID ten 1 deyit sosun mınjaqqa bardı endi barğanan keyin mına bette osı ID'di alıp serverge suranış joldap серверден осы мақаланы алып кеп, мен жер толтыруымыз керек. Енді соны істейік. Енді edit бетіне барамыз. Сосын ready болған кезде функция жазамыз, яғни бет болған кезде не жазамыз? URL-ді алуымыз керек. Бар URL тең location location-ді керек. Şimdi ne var eken? Sol boyunca alamız o. Ne location deyip sonun içinde da karab oturasız. Ashrep nanday deyip origin nanday deyip port no protocol http deyip odan in search degen içinde ID degen 1 deyip bizge ID teng degeninin artındağı gerek. Yani location search degen bolsa sonun artındağı san gerek. Kalay alsak bolat. Bizge keregi mınau mına artındağı emes onda
Bunu bulay alayık. Splitik. Çok split kılmayık. Substring alayık. ID teng degen ID teng degende 1 2 3 4 harf bar. 0-nüsünden bastap jok 4-nüsünden gene alayık. 4-nüsünden location search degeninin uzunluğuna deyin alayık. Енді URL дегенді бұл жерде көрейік. Не шықты? Бір деген шықты. Сосын fetch article деген істетеміз. Article осыған жерге ID деп жазып қояйық. ID query string ішінен алдық қой. Query деп жазып қояйық. Сосын бұны аламыз. Алғаннан кейін бізге керегі мынау емес. CL art деп жазайық. Яғни мынау біздің бұрынғы жазып қойғанымыз get article деген. Көрек. Міне артикілді алды. Яғни мынандай болды дейді. Дұп-дұр салалар екен. Яғни біз бірінші басқышта осы ID деген алып алдық. Яғни жерде сіздерге көрсетейін. Location. Бұл Windows-дың ішінде. Windows-дың ішіндегі location. Location деп жазсаңыздар да болады, автоматты білет. Міне location деген қараңыз. Яғни бет бірінші рет кірген кезде, яғни document ready болғанда. Немесе document onload болған кезде. Яғни осы window түскен кезде істейтін бірінші жұмысы location-ді көріп жатырмыз әзір. Location-нің міне қатысты сандық мәліметтер міне. Location деген бір класстың бір entity, яғни бір класстан шыққан, мысалы адам деген класс болса, соның ішінде бір адам, соның ішінде бір тал ген адам. Яғни жалпыламаның ішіндегі бір тал нақтылы бар зат. Осының хосты міне. Мынау дейді, яғни біздің мынаны алып тұр міне. Біздің осы адрес бойынша, ал хост нейм деген міне. Hostname ne? Al endi ashref deyit, yani jalp adresi mınanday jane origin mınau odan keyin hostname mında artındagı mınanı bırak alğan odan keyin port 5500 protocol http yani mınau http'den bastalgan. Одан reload деген функциясы бар, replace деген функциясы бар, одан search деген, но артындағы параметрлер, яғни query string дейді, id тең пәлен, name тең пәлен деген сияқты артында жазыла беретін. Оны өздеріңіз әбден білесіздер. Содан ішінен id тауып алдық, содан id арқылы серверден алып келдік. Bunu biz automatik biz bootstrap yürüyendik koy. Bir loading kılatın yazık. Loading kayda tırken komponent spinner nam bırak alasırak. Aslında bir öngene yazsanız da buladık koy. Biz sınav için bulay geldirek. Hmm.
Bun yerge bir loading container degen yazayık. Osı hamdan bärin koyup tastayık. Sosun körek. Ne şağıdı ekin ne? Bär çıkıp tur. Nemese bun jasamayaq tağı bir budan da başka bir nesne var bolatın. Progress. Progress'ın içinde animated degen dosun alayık. Üstüne yazı salayın. Mine jılжып tur. Bunu 100% kılayık. Mine bırak çıkıp tur. Jäne tağı nemine bar eken. Boldu. Екеу де көрініп тұрсын. Мына прогресті астына қойып қояйық. Breadcrumb-тың астында form осыны үстіне қояйық. Яғни мынау біз сандық мәліметті әкелген кезде осы жерде тұрсын. Klası progress deyip tır. Jani buğan ID verip tastayık. Loading form deyik. Bulay jazgan durus. ID bergende. Jani mınağan loading buğan da ID berik. Loading page deyik. Sosun bir funksiya yazayık. Buğan loading form deyik. Osıgan ID'ye loading form болған элементті алып осыны show дегенді басайық. Show қылайық. Ал енді function loading page, яғни бет түсіп жатқан кезде осының ішіндегі ID loading Page болғанда show қылайық. Мен жерге статус бере салайық өзіміз. Егер статус болса, яғни шүр болса, мынау болсын. Әйтпесе No basın. Hide basın. Егер жерге шүр дегенді берсек, loading form дегенге шүр дегенді берсек, мынаны көрсетсін. Ал енді false дегенді берсек, мынаны көрсетпесін. Мынанда ұқсас, мынамен ұқсас жазайық. Болған loading page болатын. Sosun buğanda status gerek. Sodan keyin aytayık. Birinci ret buna betke kirip jatkan kezde mine jerde ekeuinde çok loading page degen de aşayık. Jerge loading page дегенді істетейік. Шүр дегенді басып тастайық. Алдымен мына page дегенді алып тастайын. Style берейік. Display. None болсын. Бірінші рет көрінбей тұрсын. Одан кейін
loading form дегенге буган да style берек. Display нан болсун. Мында муну көрүнбөй калды, бирок муну әле көрүнүп тур. Бул эмне себептен? Карап көрөбүз. Loading page style деп тур. Display нан дегенде аны өшүрүп кетипти. Кай жерде өшүрүп кеткен көрөйк. Мына кезде өшүрүп кеткен, өйткөнү серверден эмне билсек жок болуп кетет. Ал энди осы бетке эң алгач кирген кезде бул көрүнүп туруу керек, сол үчүн мында сандык маалыматты алып келген кезде мына жок болуп кетүү керек. Яны мына жерде сандык маалыматты алып келгенден кийин loading page false деп тастайк. Энди карайк. Жаңылайк мына. Не жылтың етіп жоқ болып кетті. Яғни міне сандық мәлімет келіп болды. Енді бұл осы кезде істесін. Сандық мәлімет алып келгеннен кейін мынаны мына формды толтырамыз. Оны қалай толтырамыз? Ол өте оңай. Міне арт дегенді қараңыз. Ішінде Avatar, URL, Content, ID, Publish Time, Status, Tag Name, Tag, Thumbnail, URL, Title, User ID деп бәрі келген. Біз бұны жерге ID келсін. Кеше жаздық па керек? Мына loading-ді жауып тастайын. Бізге керегі форм, формның ішіндегі ID. Оған ID берейік, бұны ID дейік, және мынаған ID title болсын, мынаған content деп жазық. Description емес қой. ID не ID-ді бірақ өзгертуіміз керек екен. Content мына жерде біз ID-ді артық жазып кетіппіз. Бұның ID title. Ал мынау да артық болып кеткен екен. Бұның ID-і ID. Ал енді мынаның ID-і tags болсын. Одан кейін мынаның ID-і thumbnail URL. Одан кейін болды. Да бәрі дұрыс келді. Енді мен жерде жазамыз. Жүйкөремен талдай салайық. Осы ID-дің value арттың ID-на тең болсын. Міне бір деп келе қалды. Одан кейін title-дың value мәні бұл арттың title-на тең болсын. Не 1 2 4 келді. Одан мына контенттің ішінде не бар екен? Мынада да контент деп жазылып тұр екен. Бұны ұқсас жаза береміз.
Content'ten value article'dan content'ine den. Bunda bu da geldi. Al endi tag. Tag'de ne deyip yazıp biz? Körek. Tags deyip yazıp biz. Yani tags ID'ine qaray mına element alıp aldık. Osının value tags körek ne? İşten etaldan bayğaldı. Ütkene onun içinde yok. News deyip yazılıp tır eken. Onda biz bu yerge keltirek. Value news news деп қояйық. Яғни жаңалықтар value IT деп қояйық. Яғни интернет техникасы IT интернет technology деп өсіп жазып қояйық. Одан кейін жерге value computer деп қалағанымша жазсалайық. Computer. Мынаны керек жоқ өшіріп тастайын. Сосын міне news десек news өзі келе қалды. Міне news-ті астына апарып қойып тастасаңыз да өзі тауып алады. Міне news деп өзі келіп алды міне. Açsanız anı taldan tutur. Yani thumbnail. Onu görek. Ne yazılıp tırken. Image design bir JPG deydi. Şimdi bunu biz buna ısıp taldaydıngı bitpey. Bunu özgörsengizek. Roganı selden giyin özgörsengiz etin bolayık. Aldımen osun abden yazıp alayık. Одан кейін біз серверден алып келген мына сандық мәліметті сақтап қоюымыз керек. Бар. Артикл демей, біз қайталанып кетуі мүмкін. Article from DB, яғни серверден database'ten yani sandık kampadan gelgen article deyik. Bunu bir post kılasalık. Sosun buna anaydık. Var emes article from DB den art deysalık. Yani bu artka den ne oldu. Ne loadingimiz görünüp qaytadan joq bo'lib ketdi. Görünüp joq bo'lib ketdi. Özünüz qalagan narsangizni kirgizib olsangiz bo'ladi o'g'an. Sonra endi bu yerda saqtav. Saqtagan kezda bag'anagi bizning yozgan tag'ir funksiya yozishimiz kerak. Function ya'ni mana tartib biraz көркемірек болсын, аралықтарын ашып ашып қояйық. Save article дейік. Save article дегенді басып болғанда, submit дегенге барып жазып келейік. Submit дегенге 10 klik деген жазамыз. Save article деген функцияны істеу керек. Сосын жерге console.log 1 деп қояйық. Яғни шынымен істей ме екен көруіміз керек қой. Submit басып қалған кезде міне істеп тұр. Істеп тұрса, мынаны өзгерткендерімізді қайтадан тапсырып беруіміз керек. Яғни
Article'ге біз не жаздық, барып көріп келуіміз керек. Не, article'ді барып көрейік, ішінде не бар екен? ID, title, content, status, publish time, user ID, tag state. Яғни осы бірнешеуін жолдап беруіміз керек. Оны кішірейтіп қояйын да, мына жақтан қарап отырайын. Article from DB. Вардик. Form data арқылы жіберейік. Өйткені біз мынада edit қылған кезде міне формнан алып кеппіз. Яғни мына фронтендтегі form data-дан алуымыз керек. Жаңадан құрайық. Form data. Осы form data-ға append-тек сандық мәліметтер кіргізуіміз керек. Оған бағанағы мынау бойынша ID. ID сөзсіз керек. ID-на біздің мына серверден келген артикльдің ID-ін беруіміз керек. Article from DB-дің ID-ін беруіміз керек. Және form data append title. Title-на серверден келгеннің title емес, біз өзіміздің жазған, яғни title дегеннің ішіндегі val дегенді беруіміз керек. Осының мәнін. Ал енді form data append. Басқа не бар? Контент бар. Контентке оғанда біз өзгерткенімізді беруіміз керек. Яғни контенттің value-ын беруіміз керек. Одан кейін form data-ға append жазайық. Статус. Статусты біз бермей қояйық. Publish time дейді. User ID, tags дейді. Осын барлығын беруіміз керек па? Біз көріп білейік. Edit деген кезде нелерді өзгертіп біз? Content, title, tag үшеуін ғана өзгертіп біз. Бізде үшеуін ғана жаза салайық. Tag, tags қойдым. Tags бекен, tag бекен. Tags екен. Ұқсас қып жазуымыз керек. ID-ы біз ID-на да tags деп жазамыз. Осының мәні. Осын алуымыз керек. Және мынадағы сияқты X-әшер құруымыз керек. X-әшерді артына құрайық. Бар. New HTML HTTP request. Біреу құрамыз, яғни біз серверге сұраныс жолдаймыз, сандық мәлімет жібереміз. Сосын XHR open деп адрес жазамыз. Қандай адрес? Біз постпен жіберуіміз керек. Постпен жіберсек адресі мынаны көшіріп әкеле салайық. Біз get article емес, бұл жердегі адреске қараймыз. Edit article. Get дегенде edit деген өзгертсек болды екен. Edit article дегенге жібереміз. Сосын
осы сандық мәліметті жіберіп беруіміз керек. Send. Яғни мына jQuery-мен істеуге болады. jQuery-дің өзінікі бар. Біз ExtraShare-мен істей берейік. Өйткені алдында жазып қойдық қой. Send form data. Осы form data-мызды серверге жолдап береміз. Жолдап бергеннен кейін жолданып қайтадан бізге мәні қайтып келген кезде бұл бір функцияға тең болсын дейік. Үстіңгімен ұпықсас жаза береміз. Мен жерге қарап отырсаңыздар болды. Егер ExtraShare-дің статусы статус текст бойынша талдау жасасаңыздар да болады, бірақ статуспен жаза берген дұрыс. 2-ге тең болған кезде console.log ExtraShare-дің response-ын шығарып керек. Не қайтарды екен? Мынаны бүйтіп жазайық. Сосын мына жерде network ташамыз. Мынаның бәрін бүйтіп тастайық та submit-ті басып қояйық. Біздің жіберген сандық мәліметімізді мына жерден көреміз. Не ID жіберіппіз, title 1-2-3, одан контентті мынандай қып не. Біздің артқы жазғанымызда кеткен. Одан кейін tag оған news деп кеткен. Сосын preview дейді. Client data message success дейді. Message okay, status success деп бізге қайтарып берген. Яғни біздің серверде жазып қойған мәліметімізді қайтарып берді. Сосын консолды көрек. Міне status success message okay, data іштеңке жоқ, client data іштеңке жоқ. Яғни біздің өзгертуіміз сәтті болды дейді. Сосын бұл шынымен өзгерді ма, көрек. Алдындағы сандық мәлімет мынау болатын. Енді артына мына қосылды ма екен. Пост листқа барамыз. 1-2-3 не. Міне қосылған екен, шынымен өзгертті. Get article bad request date ID undefined date. Бұл не болып кетті? Мынадарды басқанда да істеп кетіпті. Біз бұдарды басқанда істемей, ананы басқанда екен істеуі керек. Оны шешмейді тастауымыз керек, яғни міне. Біз мен жерді басқанда да істеп кетсе ол болмайды ғой. Оны қалай шешім етеміз? Бұл мына бетте. Мұнда edit кетейін. Edit-тің таргеті. Сосын ID деген attribute ID-на тең дейді. Содан бұған талдау жасайық. Қалай талдау жасаймыз? Бұда мынандай класс бар болса дейік. Егер edit дейін has класс деген бар сияқты болатын. Has класс дегенді өшіріп тастаған ба? Осындай бар сияқты болатын. Класс Қас класс деген бар болады. Қас атрибют child node мынандай болып қапты. Класс лист класс name includes деп жазасақ та болды. Мынау болса ғана істесін.
Бул болмаса системесин кана керек. Бассак істемейт. Мана бассак кана істейт. Осылай болу керек. Енді біз жаңа өзгерту сәтті болды және мынадарға мына тапсырған кезде тағы бір жұмыс істеуіміз керек. Edit HTML осыған айтайық. Save дегенді басып қалған кезде loading form дегенді ашайық. Loading form. Алдында жазып қойдық қой. Шүрдейік. Сосын сәтті болып қайтып келген кезде сәтті болса да болмаса да loading form деген жауап тастайық. Loading form false. Егер сәтті болмай қалса, оны өздеріңіз ары қарай шешіңіздер. Міне, сәтті болып қайтып келген соң мына loading деген жауап болды. Мысалы, бір жерін өзгертейік. Міне, жауап болды. Және мына жерге бір ескерту шықсын. Оны кеше create дегенде жазып қойдық қой деймін. Ол қайта тұр екен. Бұны апарып шаптап қояйық. Сосын мына жердегі show toast дегенді бізге керек осы функция осына апарып мына жерге келтірейік. Сосын бұл қай кезде істейді? Сәтті болған кезде істесін. Show toast success. Кеше жазғанбыз. Яғни міне. Submit басайық. Не hello world CSS toast message. Мына ішіндегі сант мәліметін өзіңіз мына жерден өзгертсеңіз де, немесе мына жақтан jQuery-мен өзгертіп алуыңызға да болады. Ол жағын өзіңіз істеңіз. Бұл өте оңай нәрсе. Негізінен бұлар болды. Уақытқа қарап көрейін. Ойбай, 53 минут дейді. Енді тағы біраз қозатындарын келер сағат өтейін. Осымен жабылсын.